Төлебек Қазығұрт аудандарынан кейін Әли Әбдікәрімұлы Түркістан қаласына ат басын бұрды. 100 қадамнан тұратын ұлт жоспарын жүзеге асыру ортақ іске айналуы керек деген халық қалаулысы онда да Бұқарамен бас қосты. Көпшілікпен болған кездесу екі кезеңде өрбіді. Бірінші болып сенат депутаты заң шығару процесімен халық қалауларының атқару жұмыстарына жіті тоқталды. Содан кейін болашаққа бастайтын бес бағыттың қоғамдық қатынастар жүйесін түбегейлі өзгертетінін жеткізді. Және сол арқылы Қазақстан әлемнің бәсекеге қабілетті 30 елінің қатарына енетіндігіне сендірді. Елбасымыз Қазақстан 2050 деп алдыға мақсат қояды. Ал қараңыздар, осы жолда Қазақстан 2050 яғни 30 елдің қатарына қосылу мақсатына бастау үшін оған бір жол керек болды. Енді сол жолға бару үшін нұрлы жол болашаққа бастар жол деп тағы да бағдарламасын жалғай берді. Ал енді қараңыздар, әрбір жол әрбір қадамнан тұрады. Ал қадам бұл бүгінгі атқарып отырған бүгінгі мәселе бұл 100 қадам. Екінші кезеңде сенатор халықтың қалымен танысты, жұрттың пікірін тыңдап сауалына жауап берді. Ал шаһар басшылығы бір кездері қасиетті шаһарды басқарған Әли Әбдікерімұлының рухани астананың өсіп-өну жолында атқарған еңбегін ескере келе Түркістан қаласының құрметті азаматы атағын ұсынды. Мұнан соң халық қалаулысы 150 адамды жұмыспен қамтып отырған мамлекет шаруа қожалығының жұмысымен танысты. Күннен күнге табысы еселенген кәсіпкер алғашында жұмысын шағын наубайханамен бастағанды. Бүгінде шұжық өңдеу цехы кондитер өнімдерін және нанның 30 түрін өндіреді. Сенатор өнім өндіру секторын дамытып, оны экономикалық өсудің тетігіне айналдыру бағытындағы кәсіпкердің болысын жоғары бағалады. Ел президентіміздің жариялаған институционалдық реформасын, одан кейін нұрлы жол болашаққа бастар жол атты ұлттық экономикалық бағдарламасын және кешегі қабылданып жатқан 100 нақты қадамды толық біліп отыр деп айтуымызға болады және толық қолдайды. Айтылып отқан және қабылданып отқан негізгі шешімдердің барлығы халықтың мүддесі үшін, халықтың болашағы үшін, біздің ұрпағымыз үшін, мемлекетіміздің болашағы үшін қабылданып жатқанын ел жақсы түсінеді және соған қолдау білдіріп отыр. Айта кету керек, парламент сенаты депутатының өңіріміздегі сапары әлі өз жалғасын табады. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Ізбеков, Олжас Тілесұлы, оңтүстік ақпарат.